Алматыда күнделікті 1500-ден астам автобус пен троллейбус жолаушыларды тасымалдайды. Олардың бірі белгіленген уақытынан кешігіп келсе, екіншілері керісінше минут сайын қатынайды. Бұл өз кезегінде қала тұрғындарын әуре сарсанға салады. Қоғамдық көліктердің жетіспеушілігі мәселесін шешу амалдары қандай? Шаһарда жаңа автобустар қашан қолданысқа беріледі және олар қай бағытта қозғалады? Келесі бейнематериалда. Бүгінгі күні қалада өткір тұрған мәселелердің бірі қоғамдық көліктердің жетіспеушілігі. Мына кадрлардан кондуктордың жолаушыларды онсыз да толы автобусқа итеріп кіргізіп жатқаны анық көрінеді. Бұл оның күнделікті үйреншікті ісіне айналған секілді. Ал келесі бейнеден 118-ші автобустың қозғалысын бақыладық. Далее мы также будем получать эти автобусы, будем обновлять. Біз бұдан әреде бұл автобустардың санын арттыратын боламыз. 118, 63, 120, 38, 45-ші бағыттағы қоғамдық көліктерді жаңартамыз. Демек, қазір жүріп тұрған автобустарды жаңа ютонгтарға ауыстырамыз. Арна тілшілері жүргізген сауалнама нәтижесінде алматылықтардың көп жағдайда автобустардың лық толы болатынына наразы екендігін байқадық. Қала тұрғындарының көбі таңертеңгі және кешкі уақытта қоғамдық көліктерге сыймай жатамыз деп сендірді. Конечно, давки будут. У нас же студентов полгорода. Автобус көбейту керек. Кейбір адамдар сыймай да қалады. Роза Бакиевадан бері қарай Казгуға келудің өзіне кей уақыттарда сабақтан кешігіп қаламыз. Автобустар вообще адам симайдындай болады ішінде. То они ездят медленно, то они набирают народ, то они между собой соревноваться начинают. Бүгінде қалада 14 автопарк жұмыс істеп тұр. Оның 13-і жекеменшік, ал біреуі коммуналдық. 122 қалалық маршруттың бағыты белгіленген. Оның 114 автобустық, 8-і троллейбусқа тиесілі. Целях дальнейшего расширения маршрутной сети. Маршрут желісін кеңейту мақсатында тұрғындар мен аудан әкімдіктерінің сұранысы бойынша жаңа қоғамдық көліктерді іске қосу жоспарлануда. Ол 33, 113, 204, 206, 208-ші бағыттағы маршруттар. Олар қала ішінде де сыртында да жолаушылар тасымалымен айналысатын болады. Қалада 1600 автобус пен троллейбус қатынайды. Кей маршруттар бойынша қоғамдық көліктердің жетіспеушілігі мәселесін жыл соңына дейін шешу жоспарланып отыр. Сая Меңдеке, Дина Жанабекова, Асет Кундахбаев, Алматы телеарнасы.